мүмкіндігі шектеулі балалар туралы айттық. Көбіміздің көкейіміздегі көңіл пернемізді дөп басқан сұхбаттар, жанарға жас жолатқан жайттар көрсетілді. Еркімен еркін жүріп тұра алмайтын жасөспірімдерге қалай жәрдемдессем деп жанын қоярға жер таппай отырғандар аз емес шығар араларыңызда, ардақты көрермен. Мен соған сенем. Адамның бойынан аяушылық кетпеген қоғамның ертеңі тас-түнек болмасы кәміл. Қазір Қазақстанда жалпы саны 647200 мүгедек адам бары айтылған еді. Оның 417000-нан астамы еңбекте қабілетті екен. Осы салаға басымен жауапты басшылар өткен жылдың қазанында өкпелерін айтты. Яки мүмкіндігі шектеулі отандастарға тиісті жұмыс орындарының ашылмағанын көрсетті. Бәріміз теңіз, еңбек етеміз, ешкімді бөліп жармаймыз деп ұрандатқан жауаптылардың жауапсыздығын Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әшкереледі. Мүмкіндігі шектеулі жерлестердің еңбекке мүмкіндігін шектеп келген аймақтардың басында Шығыс Қазақстан облысы мен Павлодар облысы тұрды. Ересектерге етер еңбек таппағандар балаларға ермек табады дегенге сену қиын әрине. Мүгедек балалардың оларды тәрбиелеп отырған жандардың жалпы әлеуметтік әлжуаз топтардың қажеттілігін қарапайым халық та билік те ұмытпауы тиіс. Президент осы аптада осыны осып айтты. При этом при исчислении совокупного дохода таких семей. Отбасының жиынтық табысын есептеген кезде көп балалы аналардың жәрдемақысын мүгедектік үшін төленетін жәрдемақыны алып тастау керек. Өйткені әлеуметтік қызметкер осының бәрін қосып есептегенде тұрмысы нашар емес ауқатты отбасы боп шыға келеді. Атаулы әлеуметтік көмекпен 830000 адам қамтылады. Оның 550000 балалар. Мүгедек балаларды асырап отырған жандарға төленетін жәрдемақыны 30%-ға көтеруді тапсырамын. Бұл бағдарлама 100000 адамды қамтиды. Оны іске асыру үшін 2019-2021 жылдарға қосымша 300 миллиард теңге бөлінсін. Елбасының сәрсенбіде айтқаны шенеуніктерге берген аталмыш тапсырмасы жанары жастан құрғамай жүрген жандарға айтып жеткізе алмайтын демеуі бұл. Және елдің қамын емес нанын жеуге құмар шенділер болса, оларға да қатаң ескерту жасады. Бөлінген қаражаттың әр мұқтаж отбасыға жетуін жеке қадағалаймын деді президент. Әлеуметтік көмек алуға келген әлеуметтің кабинет аралап әлдәрмені құрмасын, жұмысты жүйелеңдер деп және ескертті Нұрсұлтан Назарбаев. Бұйыртса қажетті жәрдемге қол жететін қандастар үшін шын қуандық бәріміз. Лайым солай болғай. Мемлекеттің мүмкіндігі шектеулі жандар үшін жасаған мүмкіндіктерін Назым Қайрат жіпке тізеді көрейік. Пластикалық диплегия, қазақшасы сал ауруы. Дауасы белгісіз осы дерт Сабина Серікке жүргекте жатқанда жабысқан. Қазір жасы 14-те. Бүгінге дейін 3 рет отада жасатты. Емдер барлығы тегін. Өзіміздің тұрғылықты жері бойынша сол 3 ай сайын поликлиникадан направление алып, больницаға жатып жүрдік, емханаларда. Биыл аяғына операция істедік. Ол да тегін жасалды. Сабина сынды сыры белгісіз сырқаттан мүмкіндігі шектелген жасөскіндердің ем алуына елімізде жағдай бар. Диагнозы анық қойылғанда дәрігерлер баланы электронды порталға тіркеп, емдеуге тегін жолдама береді. Қазіргі кезде Қазақстанда 674000 мүгедектігі бар адам тұрады. Оның ішінде 12%-ы 18 жасқа дейінгі балалар. Көптің көңілін күпті қылатын келмейтін кезек. Осы тұста мамандар халық түсініспен қараса дейді. Өйткені сырқат саны көп болғандықтан электронды жүйе жай жылжиды. Бүгінгі күнде 460 пациент біздің больницаға жатуды күтіп отыр. Астана қалалық номер 2-ші балалар ауруханасына портал бойынша ем алуға күніне 40-қа жуық өтініш келіп түседі. Оның басым көпшілігі жүйке жүйесі аурулармен байланысты. Бізде ең ұзақ болатын ол неврология койкалары, сосын олардың койкалары. Оларға 2-3 ай алдын болады. Мысалы, поликлиника қоятын болса, ол 2-3 айдан кейін немесе 6 айдан кейін. Мысалы, 2-ші айда қойды, 6-ші айда жатады. 2018 жылы шамамен 764 мүгедек келіп түсті. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры бар. Соған байланысты бүкіл науқастар болсын, мүгедектер болсын, барлығы тегін түрде ем қабылдайды. Елордадағы ұлттық балаларды оңалту орталығы ерекше балаларға ең қолайлы мекен. Жаңа технологиямен жабдықталған медициналық мекеме жыл сайын 4200-ден астам бүлдіршінді қабылдайды. Алайда осында келетін балалардың тізімі өте көп.
Ну, әртүрлі болады. Кейбіреулері бір жыл күтеді, кейбіреулері екі жылға дейін баратты. Сондықтан біз балаларды өшірге жылында бірақ рет қабылдай аламыз. Мұқым елдің мұндағылатын себебі мүмкіндігі шектеулі баланы мүмкіндігін арттыратын тың тәсілдер бар. Медициналық емді айтпағанда Монтессори, музыкалық терапия, ойын терапиясы, кинезо терапиясынды сауықтыру шараларының сал ауруына шалдыққан сәбилер үшін пайдасы мол. Жамбыл облысы Қордай ауданы Қарасай батыр ауылынан келдік. Негізі бұл бала жүрмей келген негізі басында А дегенде. Бұны осында жыл сайын ем алғалы берем мен. Тай-тай жақсы. Не бар? Результаттар болады. Ерекше балалардың басым бөлігі Астанадағы номер 65-ші инклюзивті мектеп гимназиясында оқиды. Мұнда мүмкіндігі шектеулі баланың білім алуына қолайлы жағдайлар жасалған. Кіреберістегі пандустан бастап арнайы лифт, вертикализатор, мүгедектер арбасы, тіпті емдік массаж кабинетіне дейін бар. Бір айта кетерлігі, мұнда мүгедек балалар 12 мүшесі сау қатарластармен бір сыныпта оқиды. Инклюзивті білім бұл әлемдік үрдіс. Бұл ең дұрысы осы. Балдарды бөлек оқшаулау, мектеп интернат сияқты бөлек білімдерінен гөрі, біз балдарды мына мектептегі қатарластарымен, замандастарымен бірге білім берген дұрыс. Әлемде солай. Ол ана балдарды, кішкентай балдардың қоғамнан кем емес екендігін, солармен тең екендігін білдіреді. Тең көргеніміз тәуірі, салайда таяқтың екі ұшы бар. Өкінішке орай соларға тиісті методикалық көмек беретін оқыта алатын мамандарды біз енді дайындауды енді қолға алып жатырмыз. Бірақ ол бүкіл республикада мүмкіндігі шектеулі балалардың барлығын олар білім береді деп біз айта алмаймыз. Қазіргі кезде арнайы педагогтардың қажеттілігі туындап тұрғаны анықталып, 2018 жылы дефектология мамандығына гранттар артылды. Бұдан бұрын жыл сайын 25 гранттан көбейетін, жыл сайын 18-ші жылы 290 гранттан 420 грантқа дейін көбейтілді, ол бакалавриатта. 100 грант магистратураға беріліп, 30 грант докторантураға берілді. Сондай-ақ педагогикалық колледждерде коррекциялық дене шынықтыру оқытушысы мен мектепке дейінгі логопедтерді оқыту басталды. Мектеп жасына дейінгі жасөспірімдерге жәрдем беру әлеуметтік қызметкерлердің қатары да көбейді. 881 ұйым 100 мыңға жуық мүмкіндіктері шектеулі адамдарға арнаулы әлеуметтік қызметтердің кепілдік берілген көлемін ұсынды. Сонымен қатар 8 мыңнан астам адамға 130 үкіметтік емес ұйым арқылы арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсетіліп отыр. Мұндай қызметтер қатарында мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруын жеңілдететін инватакси жүйесі де бар. Елімізде 280-ге жуық көлік қоғамның әлсіз тобын қала ішінде тегін алып жүреді. 23-ші елордаға тиесілі. Әлеуметтік қызметтен бөлек мүгедек балалардың әлеуетін арттыру үшін мемлекеттік бюджеттен бөлінетін жәрдемақы өсті. Енді ай сайын 16 жасқа дейінгі жеткіншектерге 39.598 теңге төленсе, оларға бағып отырған жандарға 29.699 теңге беріледі. Мемлекет басшысы аталған жәрдемақылардың тағы 30%-ға көбейетінін айтты. Мүгедек балаларды асырап отырған жандарға төленетін жәрдемақыны 30%-ға көтеруді тапсырамын. Бұл бағдарлама 100 мың адамды қамтиды. Оны іске асыру үшін 2019-2021 жылдарға қосымша 300 миллиард теңге бөлінсін. Мүмкіндігі шектеулі жандарға жасалатын жағдай онымен бітпейді. Елбасы үкіметке әлеуметтік жағынан аз қамтылған көп балалы отбасыларға қаржылай қолдауды көбейтуді тапсырды. Поручаю правительству для расширения охвата малообеспеченных семей. Үкіметке әлеуметтік жағынан аз қамтылған азаматтарды, әсіресе көп балалы отбасыларды қолдау шараларын кеңейтуді тапсырамын. Атаулы көмек алып отырған көп балалы отбасылардың әрбір баласына берілетін жәрдемақыны 21 мың теңгеге дейін өсіру керек. Ескеретін жайт, 21 мың теңгеге жуық қаражат көп балалы отбасының барлығына бірдей берілмейді. Жанұядағы жиынтық табысты отбасының әр мүшесіне шаққанда әр қайсына 15 мың теңгеден аз шыққан жағдайда ғана төленеді. Елбасының мына съезде, Нұр Отан партиясы съезіне арнаған сөздерінде осыған байланысты ол кісі кесіп айтты. Біздің кішкентай балаларымыз қоғамдағы өзінің қатарластарымен бірдей өмір сүретіндей біз барлық жерде жағдай жасауымыз керек. Балалар мына жерден нені көріп тұрсыңдар? Бұл әлемнің бірнеше мемлекетінде жасалған тәжірибе. Қызығысы олардың барлығынан да бірдей жауап алынды. Қара нүкте. Біз өмірде әр нәрсенің жақсылығынан гөрі жамандығын көп байқаймыз. Мысалы, жаңа қара нүкте белгіленген ақ қағаз деп ешкім айтпады. Өмірде де дәл солай. Егер жанымыздан 12 мүшесі сау адам өтіп бара жатса, оған бәлендей мән бермейміз. Ал мүмкіндігі шектеулі адамды көрсек, оған тесіле қарап,
әлгі адамдың ғайсы жағдайы қалдырамыз. Өкінішті. Адамдар алмасын. Назым Қайрат, Азамат Кәкенов, Данияр Исмаил. Мәселе.